Пекате. Мен мұнда балеттен шеберлік сабақтарын жүргізу үшін екі аптаға арнай келдім. Қойылымды түсіріп, оны Нью-Йорктегі мамандарға жібердік. Әйгілі балетмейстер Баланчиннің репертуарын орындаған қазақтарға жоғары баға беріп, елдеріңізде концертте бар ока спектаклінің премьерасын қоюға қуана келісім берді. Демек, әртістердің шеберлігі жоғары бағаланды. Балет был мен үшін бір өмірінің бір мәні шығар. Кішкентай кезімнен бастап билеп келе жатырмын. Маған өте қатты ұнайды. Екі апта ғана бізге берді уақыт. Осы екі аптаның ішінде ғылшақ нәнетпен жұмыс істедік. Ол кісімен жұмыс істеген өте керемет. Әрине, бұл өте күрделі қойылым. Десе де, әртістер аз ғана уақыттың ішінде хореографияны жаттап, бұлжытпай орындап шықты. So I was very impressed with спектакль Баланчина. Баланчин спектаклін ойнау мен үшін мәртебе. Мұндай жоғары деңгейге жеткен театрлар бұрынғы кеңес республикалары арасында санаулақ. Сондықтан бұл Астана балет театрының жетістігі деп есептейм. Который входит в их репертуар, да? Concerto Barocco is Концерта барокко 20 минуттық қойылым, бірақ мағынасы тереңде. Спектакльді көрген адамның өмірге деген көзқарасы өзгереді деп те толық сенімен айталам. Спектакль сізді жалықтырмайды, керісінше назарыңыз үнемі сахнада болады. Бұл балет негізінде ешқандай кейіпкерде жоқ, мағынасы да жоқ, бірақ та ең бастысы бұл жерде музыка. Музыка өте керемет негізі. Кейіпкер жоқ дедім ғой, бірақ та екі солисткалар бар. Соның бірін орындаймын. Бұл маған өте қымбат тәжірибе деп ойлаймын. Зритель должен увидеть. Көрермен музыканы естіп қана қоймай, көре білуі керек осындай қойылымның кезінде. Спектакльдің ерекшелігі де сонда хореографияны ести алу, ал музыканы көре алу міндет. Вот это его такое творческое кредо.